Ассаламу алейкум, ардақтаға инкелей ферде ақпарат студияда мен Шерхан Жамбулы және сурдаудармашы Шырын Жанғабыл. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерришпен телефон арқылы сөйлесті. Әңгімелесу барысында COVID-19 індетін және оның салдарын жою бойынша халықаралық ұйым мен Қазақстанның қолға алған іс-шаралары талқыланды. Қос тарап қолға алынып жатқан жұмыстарға оң баға берді. Сонда Гутерриш Қасым Жомарт Тоқаевты 28 мамыр күні онлайн форматта өтетін COVID-19 тұсында және одан кейінгі кезеңде дамуды қаржыландырудың жоғары деңгейдегі сегментатты халықаралық форумға қатысуға шақырды. Телефон арқылы сөйлесуге Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы бастамашы болған. Елордада әзірге карантин шаралары қайтадан күшейтілмейді. Бұл туралы қаланың бас санитар дәрігері айтты. Керісінше ертеңнен бастап сауда ойын-сауық орталықтары ашылады. Бірақ ондағы кинотеатрлар мен фудкорттар жұмыс істемейді. Сондай-ақ моншалар мен сауналар да жұмысын бастайды, бірақ бассейндер ашылмайды. Мамандардың сөзінше шаһарда қазір жағдай біршама тұрақты. Мәселен, кеше коронавирус жұқтырған 36 адам анықталған, яғни күндік өсім 3%-ға жетпейді. Ал ауырғандардың өсімі 5-7%-дан асқан кезде ғана карантинді күшейту мәселесі қайта қарала. Ал ол жағдайға жетпеу үшін тұрғындар санитарлық талаптарды қатаң сақтауы тиіс. Соңғы ақпаратқа сәйкес, елордада коронавирусты 1287 адам жұқтырған белгілі болды. Ауырғандардың 47% бүгінгі таңда жазылып 14 күндік үй карантинге жіберілді. Қазіргі таңда ауырханаларда 10 науқас тұрақты ауыр халде. Оның екеуі жасанды өкпе желдеткішіне қосылған. Қостанай облысында бір күнде 19 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Олардың бәрі Жітіқара қаласындағы жазасын өтеу мекемесінің қызметкерлері. Вирус жұқтырғандардың 11-і ер адам, 8-і әйел адам. Жастары 21 мен 54 аралығында. Бүгін осы мекеменің тағы 6 қызметкерінің бойына вирус табылды. Осылайша дертті жұқтырғандар саны 2 күнде 25 адамға жетті. Барлығы да бұған дейін ауырғандармен жақын байланыста болғандар. Сондықтан бақылауға алынып, көпшілік жиналатын жерлерге жіберілмеген. Қалаға шықпаған. Қазір науқастар Жітіқара қалалық ауруханасында жатқызылды. Бекітілген хаттамаға сәйкес ем алып жатыр. Соңғы мәлімет бойынша Қостанай облысында COVID-19-ды 104 адам жұқтырып, 47 адам жазылып шыққан. Біреуі қайтыс болды. Жақын жаңалықтары. АҚШ-тың Модерна биотехнологиялық компаниясы коронавирусты жоятын вакцинаны адамдарға сынап көрді. Тәжірибе жағымды нәтиже берген. Зерттеудің алғашқы сатысында вирусты залалсыздандыратын препарат пациенттің иммунитетін күшейтіп, өзінің қауіпсіздігін байқатып, жанама әсерінің де біршама уақыттан кейін ғайып болатынын көрсеткен. Модерна өкілдері мәлімдегендей, жаңа екпе шілдеде клиникалық сынақтың шешуші кезеңінен өтеді. Ал Блумбергтің мәліметінше Қытайдың сол шығыс аудандарында 108 миллионға жуық адам карантинге қайта жабылды. Мұндай шешім Цилин провинциясында 34 адамнан COVID-19 инфекциясы табылғаннан кейін қабылданған. Автобустар мен пойыздар тоқтап, мектептер жабылып, ондаған мың адам тағы да оқшауланды, деп хабарлайды америкалық агенттіктің журналисі. Ал Ресейде індет жұқтырғандардың саны 300 мыңға жетті. Көрші елде тұрғындарға 7 миллионнан астам тест жасалған. Тілшіміз Индира Бегайдар бізбен тікелей байланыста. Индира, көрші елдегі ахуал қандай? Индира. Рахмет, әріптестер. Я Ресей коронавирус жұқтырғандардың саны бойынша АҚШ-тан кейін екінші орыннан түспей тұр. Десе де соңғы үш күннің ішінде қатерлік кеселге шалдыққандардың саны азайды дейді мамандар. Мәселен, осыған дейін бір күнде 10 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырса, қазір оның саны 8 мыңға төмендеді. Ал алдағы екі аптаның ішінде тіпті ауру саны азаяды деген болжам бар. Ресей премьер-министрі Михаил Мишустин 27 облыстың карантин талаптарын алып тастауға әзір екенін жеткізді. 14 мамырдан бастап әуе билеттері сатыла бастады. Әріптестер, менің айтарым осы, сөз тізгіні сіздерде. Рахмет, Индира, біз жалғастырамыз. Үкімет экономикалық өсімді қалпына келтіруге арналған кешенді жоспарды мақұлдады. Ол 160-тан астам шараны қамтитын 10 бағыттан тұрады. Құжатта кәсіпкерлікті қолдап, жұмыс орындарын сақтауға баса мән берілген. Осы бағытта өнеркәсіпті дамыту қоры құрылмақ. Отандық өнім өндірушілерді қаржыландыруға арналған бағдарлама арқылы 3%-пен несие беру көзделген. Бұл импортқа тәуелділікті азайтады деп күтіліп отыр. Сондай-ақ 5-10-20 тұрғын үй бағдарламасын жүзеге асыру мәселесі сөз болды. Ұлттық экономика министрінің айтуынша, бағдарлама алдымен пилот
пилоттық негізде іске қосылмақ. Оған 100 000 тенгеге дейін табысы барлар қатысалар. Аталған шаралар сыртқы әсерлерден және іскерлік белсенділіктің төмендеуінен болатын жағымсыз салдарды азайтуға және жұмыспен қамтуды сақтауға мүмкіндік береді. Олар экономика салаларындағы жедел мәселелерді шешуге, ішкі өндіріспен кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған. Сондай-ақ Руслан Дәленов шағын және орта кәсіпті қолдау үшін бизнестің жол картасы бағдарламасына түзетулер енгізілген мәлімдеді. Оған сай төтенше жағдай кезінде зардап шеккен кәсіпкер 6% несие ала алады. Ал қарыз көлемі 20 миллион теңгеге дейін. Қазірдің өзінде бизнес субъектілердің біразына осындай қолдау көрсетілген. Талдықорғанда танымал тележурналист Қазақстанның мәдениет қайраткері Бейсен Құранбекті ел жұрт соңғы сапарға шығарып салды. Халқының сүйікті ұлымен қоштасу рәсімі өзі құрылысына атсалысып бой көтеруіне үлес қосқан журналистер үйінің ғимаратында өтті. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов марқұмның туыстарына елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың, президент Қасым Жомарт Тоқаевтың үкімет басшысы жолдаған көңіл айту хаттарын оқып берді. Қазақ журналистикасына дамуына сүбелі үлес қосқан қоғам қайраткері небәрі 49 жасында өмірден өтті. Ұзақ жылдар бойы республикалық телеарналарда қызмет атқарған Бейсен Құранбек барша көрерменнің ықыласына бөленді. Қазақстан ұлттық телеарнасындағы айтуға оңай ток-шоу жүргізген кәсіби маман талайдың жүрегі жылдап өміріне үміт отын сыйлай білді. Тағдырдың сынағымен күресуге қарекет етуді үйреткен Бейсеннің өз дертіне қарсы тұра алмағаны өкініштақ деп көзден жас алған жұртшылық жетісудің шоқ жұлдызын қимастықпен шығарып салды. Бұл айтуға оңай десе, мен бүгін айтуға қиын деп тұрмын. Айтуға қиын. Бейсен жайында өте көп айтуға болады, және оның сол айтатын өмірі енді басталды. Бейсен, мынау күн сияқты. Күн адам талғамайды ғой. Сәулемді кімге шашам деп ойламайды. Бейсеннің мінезі де сондай еді. Хабарым жалғастырамыз. Бүгін барша мұсылман қауымы үшін қасиетті қадыр түні. Бірақ биыл оны әдеттегіден басқаша өткіземіз. Вирустың жаппай таралуына жол бермеу үшін қазір мешіттер кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс істейді. Дегенмен Құран хатымның дұғасын тікелей эфирде көріп тыңдай аласыздар. Қазақстан ұлттық телеарнасы бүгін кешкі сағат 10:20-дан бастап Әзірет Сұлтан мешітінен тікелей эфирде хабар таратады. Жамағат үшін мың айдан да қайырлы қадыр түні туралы жан-жақты ақпарат беріліп, арнайы шақырылған қонақтармен сұхбат жүргізілді. Құран хатым дұғасымен қатар мешітімізде таңға дейін мүфти хазіретіміздің және де Қазақстан мұсылман діни басқармасына қарасты үлкен ғұламалар, ұстаздарымыздың және де қоғам қайраткерлерінің арнайы сұхбаттары болады. Яғни үйде отырса да осы құндылықтарға, осы насихаттарға құлақ асса болады. Сондықтан биылғы Рамазан айы ерекше, сонымен қатар қадыр түнінде ерекше. Біз жалпы жамағатқа үйде болуларына кеңес береміз. Елімізде мектеп оқушылары мен жоғары оқу орындарының бірінші курс студенттері үшін Абайдың 175 жылдығына орай адалдықты мұрай еткен ұлы Абай атты онлайн дәріс өтті. Республикалық телеарналар мен YouTube желісі арқылы таратылған бейне дәріске Алматы қаласының 9-11 сынып оқушылары да қатысты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ұйымдастыруымен парасат сағаты акциясы аясында қолға алынған бастама өскелең ұрпақты білімге, ғылымға болып парасатты қоғам идеологиясын насихаттауға бағытталған. Онлайн дәріс әр 90 сайын өтеді. Себебі оқушылардың Абайды тануға деген ықыласы ерекше. Адалдық сағатының басты мақсаты ұлы тұлға Абайдың адалдық, білім, еңбек тақырыбында шығарылған өлеңдерін оқушыларға адам бойындағы сенім, парасаттық, әділдік құндылықтарының негізін түсіндіру. 25 мамырда барлық мектепте соңғы қоңырау шарасы онлайн түрде өтеді. Оны әр сынып жетекшісі өзі ұйымдастырады. Оқу жылын қорытындылауда түрлі әдісті қолдануға мүмкіндік бар. Сынып жетекшілері шараны ешқандай есепсіз, сұраусыз жеке тәртіппен өткізеді. Ал мектеп түлектері үшін аттестат тапсыру мен соңғы қоңырау мерекесі 3-4 маусымға жоспарланған. Мектеп ауласында өтетін кешке түлектер мен ата-анасы ғана қатыса алады. Барлық санитарлық талап сақталуы тиіс. Қаражат жинауға мектепке мұғалімдерге
сыйлық жасауға қатаң тыйым салына. Сондай-ақ шараға аниматорлар, түрлі мерекеге ұйымдастырушылар ұйымдарды шақыруға болмайды. Дастархан жасауға да жол берілмейді. Әзірге айтарымыз осы, келесі ақпарат кешкі 8-де болады. Жүздескенше.